Ел үшін туған ер Аманғос Төлеуов 40 жылдан бері ауыл шаруашылығы саласында еңбек етіп, өңір дамуына елеулі үлес қосып келеді. Белгілі кәсіпкер Қарғалы ауданы Степное ауылында шаруасын дөңгелетіп отыр. Бүгінде кәсіп иесінің қолдауымен елді мекенде білім ошағы, мәдениет үйі жұмыс істейді. Шаруа иесі ауыл шаруашылығымен қатар өңдеу саласында дамытып отыр. Арнамыздың түсірілім тобы Степное ауылына барып, шаруа жайын көріп келді. Сюжет көрейік. Аманғос Төлеуов ауыл шаруашылығы саласында аты аңызға айналған тұлға. Бадамшадан 50 шақырым жердегі Степное ауылында өз шаруашылығын дамытып отыр. Көбіне өсімдік шаруашылығы мен мал шаруашылығына басымдық берілген. Биыл егін шаруашылығына 26 мың гектар алқап бөлінді. Елді мекен тұрғындарының басым бөлігі осында жұмыс істейді. Шаруа қожалығы өз қызметін өткен ғасырдың 80-ші жылдарының ортасында бастап, қысқа мерзімде ең ірі жауапкершілігі шектеулі серіктестікке айналды. 84-го года работаю. 1984 жылдан бастап бригадир болып қызмет атқарамын. 1985 жылдың 10 қазанында бізге Аманғос Сансызбайұлы жұмысқа келді. Биыл бірге жұмыс істеп келе жатқанымызға 39 жыл толады. Бұл кісі жайлы тек жақсы дүниелерді айта аламын. Себебі ауыл үшін, ел үшін жасаған еңбегі орасан зор. Бұған дейін біздің ауылымыз мүлдем басқаша болған. Қазір асфальт төселді. Өзіміздің наубайханамыз бар. Барлық мүмкіндіктер қарастырылған соң халық та ауылға өз еріктерімен көшіп келді. Аманғос өзі халыққа жақын, мейірімді жан. Қарғалы өңірдің тумасы Аманғос Төлеуов еңбек жолын 1967 жылы педагогика саласынан бастаған. Сол кездегі Ленин ауданы Пригородный ауылындағы 8 жылдық мектепке дене шынықтыру пәнінің мұғалімі болып орналасқан. Кейін ауыл шаруашылығы институтын бітіріп, 70-ші жылдардың ортасында сол Ленин ауданындағы Чапаев колхозында селекционер, комсомол комитетінің хатшысы қызметін атқарады. Ал 80-ші жылдардың ортасында ол Степное ауылына келді. 1991 жылдан бері директор қызметін атқарады. 10 октябрьде осында отырдым. Келсем бұл атқарым сақос артта қалған. Мәдениет жағынан да, бүкіл жағынан да артта қалған. Мұны арттарыңызға қарасақ, мынау сарайдың екі ортасы 56 жылдан бері малдың есінде қиында жинамаған. Үйігі тұр. Балдар сонда бір құмда ойнап отқан сияқты ойнап отыр екен, сосын ішім удай ашты. Жазықтыр. Содан 2 жыл тазарттым ғой бүкіл ауылды. Сосын көшеге асфальт салдым. Қазір мал шаруашылығымен белсенді айналысады. Қазақтың ақбас тұқымды ірі қара малдарын өсіреді. Еділбай тұқымды қойлары, асыл тұқымды жылқылары бар. Айта кетейік, қожалық басшысы ауыл аманаты бағдарламасы аясында 500-ге жуық сиырды тауарлы несие желісі арқылы өткізген. Қызметтің маңызды бағыттарының бірі өңдеу болып табылады. Сондай-ақ шаруаның Степнойда жоғары сапалы шұжық өнімдерін шығаратын өз цехі бар. Мұнда қайнатылған, ысталған шұжықтардың барлығы 20-дан астам түрі өндіріледі. Тәулігіне 1 тоннаға дейін дайын шұжық өнімдері шығарылады. Сонымен қатар өңірде диірмен жұмыс істейді. Осы арқылы диқандар аймақта азық-түлікпен қамтамасыз етуге үлес қосып отыр. Ауданда жалғыз не ғой, пекарня. Ауданды сосын Степное осы ауылына, сосын көрші Ресей еліне, Орскіге жібереміз. Сосын Ақтөбенің 35%-ын қамтамасыз етеміз атамекеннен. 22 жұмысшы бар милицияда. Круглосуточный жұмыс жасайды. 97 жылдан бері жасап тұр милиция. Өзіміздің бидай. Қаланың 35%-ын қамтамасыз етеміз атамекеннен. Көрші Орскіге де жіберіп тұрамыз. Өзіміздің және Қарғалы районында осы жалғыз милиция. Аманғос Төлеуов ел игілігі үшін еңбек етіп келеді. Кәсіпкер тасқыннан зардап шеккен құбдалықтарға да өз есебінен бидай, арпа, жемшөп дақылдарын жеткізіп берді. Сондай-ақ алдағы жоспарлары да ауқымды. Қазір ойым тағы да енді Ақтөбеден үлкен наубайхана салдық. Естіген шығарсыз атамекеннен деген. Қазір 35% 40%-ға жетіп қалған шығар. Сол Ақтөбе халқына бізден беріп отыр. Жобалар деген көп қой айналайын. Кейде жоба бар, бірақ бұл ауыл шаруашылығы өкінішке орай. Бұл газ шығарып атсаң екен, нефті шығарып атсаң екен, я болмаса металл қорытып атсаң екен. Онда сен білесің. Осындай пайда табатыныңды. Жұмысшыларың істемесе сен таппайсың. Ә бізде біз табиғатқа әлі тәуелдіміз. Міне бейіл табиғат Алла тағала беріп тұр, біз міне қуанып отырмыз.
Кәсіпкердің ауыл үшін жасаған еңбегі аз емес. Осыдан 20 жыл бұрын елді мекенге кең әрі шайлы мәдениет ошағын ашып берді. Оның ішінде кітапхана да бар. Мұнда тұрғындардың жайлы уақыт өткізу үшін барлық жағдай жасалған. Клиенттерге, концертке аңшы балдар апарамыз ауданға. Сол кезде көлік жағынан көмектесіп, мындай көмегі болып тұрады арасында. Төрт үйірме бар, домбыра үйірмесі, би үйірмесі, ән үйірмесі, драма бар. Сол үйірмелер жұмыс жасап жатыр. Аманқосағайдың қолдауы көбінесе келет, ол да өнерге жақсы қарайды, арасында келіп ақылын айтады, қолдау көрсетеді, қол көмегін көрсетеді. Рахмет ол кісіге. 2018-де 6 жыл болды жұмыс жасап жатқаным осы жерде. Ал бұл жергілікті орта мектеп оқу орны 1987 жылы салынған. 2020 жылы күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қазіргі жаңа оқу жылына дайындық ағымдағы жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Мұнда 88 оқушы білім алады, 31 мұғалім тәлім береді. Айта кетейік, мектептегі іс-шаралар да Аманғос Сансызбайұлының жіті назарында. Аманғос ағай туралы айтатын болсақ, бұл мектепке әрдайым көмектесіп тұрады. Мысалы, ыстық тамақпен қамтамасыз етеді 100%, 0-2 класс, сосын 5 пен 11 класс аралығында. Шұжықтары бар, наны бар, еті бар. 100% балдар ыстық тағаммен қамтылған. Енді одан да басқа жыл бойы көмек қажет болса, көмек сұраймыз, бері отырады. Балдарға оқу құралдарын алып беру көмектеседі, киім кешек, тағы да басқа материалдық көмек бере отырады. Және өзінің ақыл кеңестерін беріп отырады. Енді барлық жағынан көмек беріп отырады. Шалғайдағы ауыл қазір көркейіп, дамып келеді. Ең бастысы көптеген ауыл тұрғындары жұмыспен қамтылып, лайықты жалақы алады. Ыңғайлы өмір сүру үшін барлық жағдай жасалған. Осылайша ауылдық жерлерде өмір сүру сапасын арттыру мақсатында жасалған жұмыстар нәтижесін беріп келеді. Осы ауылдың негізі бәрі соту степнойдың арқасында осы уақытқа дейін өмір сүріп жатқан халықтың. Себебі шөп шапса да халықтың шөбімен қамтамасыз етеді. Көшіп келген адамдар болса тұрғын үй беріледі ағайдың тарапынан, туының тарапынан үй беріледі, алдынан мал беріледі. Осы уақытта менде негізі округ бойынша 12 шаруа қожалығы бар. Ең ірісі осында ту степной деген. Степной ауылы біздің өзіміздің тұрғындарымыз 546 тұрғын тұрады осы жақта. Мектебіміз бар, негізгі мектеп, шағын амбулаториямыз бар, мәдениет үйіміз бар, жолдар, жарықтандыру, газдандырылған ауыл. Айта кетейік, Степной ауылдық округінің құрамына Қайрақты ауылы кіреді. Жалпы халық саны 800-ден асады. Эльмира Көшекбай, Николай Сырбов, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.